Анталияда 6-шы бүкіләлемдік этноспорт форумы өтті. Шараға әлемнің 60-қа жоқ спорт федерациялары қатысты. Қазақстан атынан ұлттық спорт қауымдастығы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынын дайындау және өткізу дирекциясы мен бірқатар ұлттық спорт федерациясы өкілдері барды. Толығырақ меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат айтады. Халықаралық спорттық шараның биылғы тақырыбы дәстүрлі спорт түрлерін жаңғырту. Шараны штаб-пәтері Стамбулда орналасқан дүниежүзілік этноспорт конфедерациясы ұйымдастырып отыр. Оған 21 елдің дәстүрлі спорт түрлерін дамыту және насихаттаумен айналысатын 30 институт кіреді. Осы орайда ұйым Астанада 42 айында өтетін 5-ші көшпенділер ойындарының бас серіктестерінің бірі. Екі күнге жалғасқан 4-ші этноспорт форум аясында кезесулер, панельді отырыстар мен дөңгелек үстелдер ұйымдастырылды. Талқыланған тақырыптар өзекті. Мәселен, қатысушылар өзара этникалық спортты танымал етудегі туризмнің рөлі, дәстүрлі спорттағы елдердің рөлі және халықаралық жарыстар үшін дәстүрлі спорт түрлерінің ережелерін қалай стандарттау тақырыбында пікір алмасты. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары 42-те Қазақстанда өтеді. Астанадағы шараның жоғары деңгейде ұйымдастырылатынына сенімдіміз. Біз оның жоғары деңгейдегі серіктес ретінде жұмыс істейміз. Қазақстанмен бірқатар кездесулер өткіздік. Өз тәжірибемізді бөлістік. Одан әрі жақсарту үшін келіссөздер бастадық. Әрине, дәстүрлі спорт, мәдени байлық пен бірегейліктің әлемде сақталуына мүмкіндік береді. Сондықтан бұл форум әлемнің мәдени байлығын арттыруға үлес қосады деп ойлаймыз. Ұлттық спорт түрлері қауымдастығы бүкіл әлемдік этноспорт конфедерациясының ресми мүшесі атанды. Форум барысында ұлттық спорт қауымдастығы этноспортты дамытуға қатысты барлық регламент пен рәсімдердің халықаралық стандарттарға сай болуы үшін бірқатар шара ұсынды. Олардың қатарында дүниежүзілік көшпенділер ойындарының негізгі спорттық бағдарламасын біріздендіру, халықаралық жарыстардың бірыңғай күнтізбелік жоспарын жасау, бүкіл әлемдік этноспорт конфедерациясының бірлесіп алдағы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында төреші Әлер жұмысының сапасын артыру секілді ұсыныстар бар. Жалпы барлық біздің жасаған ұсыныстар қабылдап алып жатыр. Әрине, осы мүмкіншілікті пайдаланып, біз Қазақстан өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділердің ойынын презентация жасадық. Әрине, барлық келген барлық халықтың, барлық мемлекеттен келген өкілдерін сол белсенді қатысуға шақырдық. Әрине, біз өзім жағынан Қазақстанда президент Қасым Жомарт Кемел Тоқаевтың тікелей қолдауымен ұлттық спорт дамып жатқанын біз баяндама жасадық. Сондай ақ Түркиядағы этноспорт форумында 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бағдарламасы таныстырылды. Спорттық доданың нышандары мен жоспары жарияланды. Астанада өтетін жиынға дайындықтар басталды. Жуырда іріктеу жұмысына кірісеміз. Жүлделі орын еленеміз деген сенімдемін. Форум соңында дәстүрлік спорт саласында 5-ші халықаралық сыйлық табыс етілді. Аталған сыйлықты Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті дене тәрбиесі және спорт кафедрасының профессоры Елемес Әлімханов алса, спорт санатында қазақ күресінің спортшысы Зарина Сарипова марапатталды. Меруерт Қанағат, 24 KZ, Түркиядан.